сәлеметсіздер ма? Бұл жәндіктің аты қандала. Өзі қимылсыз, күндіз жата береді, негізі көп қимылдамайды. Және адамға қол жетпейтін, адам көрмейтін жерлерде өмір сүреді. Ұшпайды, тек қана жүгіреді осылай. Диванның асты міне. Дөңгелегін көріп тұрсыздар диванның. Осы табанында тығылады. Және бұлар өлмейді деген өтірік өледі. Просто сіздер дұрыс дәрілемейсіздер. Міне диванның астында осылай жағалап толып жатыр. Міне үлкені, кішкентайы, міне қарны тоқ аналығы. Жұмыртқа қалдырады бұлар осылай. Міне бір қандала бір жұмыртқалағанда 15 жұмыртқа қалдырады. Мынау міне өскендері. Қазір біз пайдаланып жатқан дәріні шашып көреміз. Осылай айналып жағасында тығылып жатып, түнде сіз диванға келіп ұйықтаған кезде шағады да, бүгін осында тығылып қалады. Міне дәріні шаштық. Әдейі төңкеріп қойдық. Арасына кеткен жері болса да солардың астарына кірмейді. Жан жақта еш жерде жоқ, именно осы мынаның қуысында жүреді. Қимылсыз қалды бәрі. Қайда мені біреу? Үлкен алып көрсетейін. Барынша үлкейіп төген ғой мені. Көріңізде қарапты да қазір байқысы. Міне бір сепкеннен көп уақытта қажет етпеді. Міне қалай өлмейді дейсі. Бірақ осы қандала өлді екен деп болды бәрін ұмыт кетпеңіз. Бұл біреге уақы емес, бұл жерде ғана емес, ол значит басқа жерлерде де бар. Сол көп адамдар бір диванды дәрілейді да болды, сосын ойлайды құтылдық деп. Диванды дәрілесеңіз кілемге түседі олар. Мынау жүрген жері өлді. Бұл ғана емес, бұдан басқалар да бар бұлардың. Мынау кілемге түсіп қалғандары бар. Нені диванды қимылдатып жатқан кезде оларды былай көру қиын. Міне көріңіздері қатып қалды. Міне көп уақытта кеткен жоқ. Секундтардың ішінде қатып қалды. Бәрі бірдей қатып жатыр. Жаңа ғана жүгіріп жүрген қандалалар еді. Сол үшін диванды дәрілейсіз, толық дәрілейсіз. Бір жерді дәрілеп қоя салмайсыз. Немесе біреулер айтады, ыстық су шашсын дейді. Сіз мына жерге ыстық су шашып жатқанда қалғандары қайда кетті? Қалғандары қашып кетті басқа жаққа. Осы диванды толық дәрілейміз. Осы диванды бір шетке алып қоямыз да. Мынау палас тұр және кілем тұр, оны да дәрілейміз. Толықтай екі шетіне дәрілейміз. Мына бетін, сосын келесі бетін, сосын мына диванға өтеміз. Міне көбейіп кеткен пәтер, мына кілем дейді жүрмінге. Кілемнің астында дейді жүр.